Меня зовут Тимур, это мой друг Женя. Мы собираем коллекторы для отопления домов или для подогрева воды. Нам очень интересно, мы другим помогаем. Мы сейчас собираем радиаторы. Мы желаем следующим селам, городам сделать такие же или, может, еще лучше. Меня зовут Даркен, я являюсь волонтером. В данный момент мы уже в Карабин собираем эти коллекторы. Будем раздавать людям, показывать, что как работает. Данные коллекторы являются очень экономичным решением, и у них есть светлое будущее, так как они не требуют абсолютно никакой энергии, кроме солнечной. Коллекторы для того, чтобы подогревать воду в домах, они работают до минус 15 и подогревают воду до плюс 55, до 60 градусов по Цельсию. Тем самым помогая радиаторам печи работать эффективнее и потреблять меньше угля. В первую очередь самое главное это экология, так как не используется никакой энергии, кроме солнечной. Поэтому экология, конечно, на первом месте. Метте халайк, мне везде шалкараулна, жилу хондрусын, акелеп, осылай, бәрін көрсетіп, үйретіп жатыр. Мынау негізі жақсы қондырғы. Енді мынау әкелген осы ұйымға сәттілік тілеймін, әрқашан жемісті, еңбек жемісті болсын деймін. Енді осылай әрқашан әрмен қарай жалғастыруға тілектеспіз. Бәрі ауылдың тұрғындары бәрі риза болып тұр. Жақсы мынау еңбектері жана берсін деймін. Мен Шалқар ауылының Шалқар орта мектебінің 11-ші сынып оқушысы Бейсенбай Сымырат. Біз бүгінгі таңда осы су жылытқыш қондырғысын қолдан жасап жатырмыз. Бұл су жылытқыш қондырғысын басқа мемлекеттерде де, яғни осы қазіргі әлемде ең мықты мемлекеттердің бірі Америка және де Швейцарияда құрастырып жасаған екен. Қазіргі енді біздің ауылымызға да жетіп отыр. Енді бір осы су жылытқыш құрылғысынан бір жақсы нәтиже күтеді деген сенімдеміз. Очень хороший проект. Солнце каждый дом. Проект очень хороший в том, что дети, наши дети совместно с инструкторами, с ребятами совместно собирают солнечный коллектор, водонагреватель. У детей интерес к этому. Из подручных средств можно собрать такую конструкцию, что можно обогревать воду. Я бы провел Захар, ученик 6 класса, принял участие в сборе солнечного коллектора. Мне очень понравилось собирать с друзьями солнечный коллектор. Это поможет сберечь природу, и это не очень затратно и доступно каждому. Мектебімізге келіп, және оқушылар мен ата-аналар арасында құрастырып, оны қалай құрастырады, қалай жасайды, қандай адамзаттың өмірінде пайдасы бар дегенді мағлұмат бере отырып, осыны біз жобаны жасап жатырмыз. Бұл дегеніміз және Егіндікөл ауданының басшылары бар, тағы да және Қорғалжын жақтың басшылары бар, осылардың ортасынан ортақ мәмілеге келтіріп, бір жақсы істі осы ауылдық жерге орнатып, оның пайдасын халықтың және жалпысы тіршілігінде ешқандай бір зиянсыз, залалсыз, табиғи ортамен жылулық бере отырып, сулардың және жылуын қалай шығаратынын көрсетіп, осындай құрылғы бір жақсы бастама еге болып біздің ауылымызға бүгін келіп міне құрастырып жатырмыз. Бұл деген ел өркендеу үшін шағын ғана баспалдақтан өрдей осындай үлкен табыстарға жетеді. Осындай жаңа жобалар елімізде мол болса екен, осындай жаңа жобаларды қорғайтын біздің келешек азаматшаларымыз молынан болса екен. Білімді халқына және еліне елеулі еңбек ететін азаматшаларымыз, азаматтарымыз өте мол болса екен. Егеменді елдігіміздің тәуелсіз бірлігіміз артап отырып, осындай жобалар халық игілігіне жарай берсін деген келеді. Мен Алпыс Сарғын Көлбайұлы, Туғанас ауылы негізгі орта мектебінің технология пәні мұғалімімін. Міне бізге бүгін осындай күн сәулесімен суды жылыту жүйесі келіп үйретіп жатыр. Бүгін міне оқушыларды жинап соны көрсеттік. Жақсы жоба, пайдалы жоба.
қол астындағы бар материалдарын істеуге болады екен. Рахмет бізге осындай қол ұшын беріп көмектесіп жатқандарыңа. Осындай жобаларды әрі қарай тағы өз күшімізбен жалғастырамыз деп ойлаймыз. Осындай жобалар барлық елде, барлық жерлерде бола берсін.